Ақтөбе жолдарының қордаланған мәселесі бұл шешілуі тиіс. Билік бұл жұмыстарды басты назарға алып отыр. Облыстық республикалық бюджеттерден қыруар қаржы бөлінді. Сметалық құжаттар былтыр әзірленген. Қазір қаланың бірнеше бөлігінде 8 мердігер мекеме жұмыс істеп жатыр. Олар Керуен Сити ойын сауық орталығының алдында Сазды өзенінің үстінен өтетін көпір. Батыс екі аудандағы автомобиль жолдарының құрылысы мен Нұр Ақтөбе аудандағы жол жөндеу жұмыстары. Қала өсіп келе жатыр. Қаланың көлемі 258 мың шаршы километрді құраса, оның жолдарының ұзындығы да сондықтан аз емес. Әр ауыл өскен сайын қаланың өсуіне байланысты ең басты инфрақұрылым, мынау коммуникация жерлерінен бөлек, мынау жол, адам жүретін жүрайық, тротуарлар, ол дер кезінде салыну, ол біз үшін басты мақсат. Биылғы жылы мына жолға байланысты 19 жоба атқарылып отыр, ол жоспарланған. Жоспардан бөлек тағы да 6 жоба қосымша қажеттілігіне байланысты үнемделген қаржы арқылы жасалуда. Биыл қала жолдарын күрделі жөндеу бойынша 19 жоба жүзеге асырылмақ. Ол үшін облыстық бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бұл қаражатқа жалпы ұзындығы 30 шақырымды құрайтын жол жөнделіп, аспалы көпірлер мен туннель салынады. Сәуір айының аяғында басталған құрылыс жұмыстары қыркүйекте аяқталуы тиіс. 5-ші көпірдегі темір жол үстінен өтетін сол жердегі мынау жолақты қайтадан ауыстыру, жолдың астынан туннель салып, көпірдің астынан сол жердегі келе жатқан көліктерді Тургенев көшесінен келген көлік тікелей мынау Ғазиза Жұбанова немесе Сейітов көшесіне қосылу жоспары берілген. Сол жоспардың жұмысы атқарылды. Қазір оның құны 1 миллиард 260, биылға бөлінгені 570. Біздің ойымызша оны ендігі жылға өткізбей, биыл бітіріп, халыққа ыңғайлы жол жасау мәселесі қолға алынған. Және де сол көше арғарай Әзінәуір көшесіне қосылу үшін Керуен сауда орталығының қасында сол жолды біз Әзінәуір көшесіне қосып, Мамедова көшесін 4 жолақты көшені 6 жолаққа қайтадан құрылыс есебіменен салынып жатыр. Жоспар бойынша 5-ші ықшам ауданындағы көпір астынан туннель салынып, осы аудандағы көлік қозғалысын ұйымдастыруға өзгерістер енгізілмек. Жалпы алғанда 5,7 шақырым жолды қайта жарақтандыру жоспары тұр. Қала бойынша 3 жол үстіндегі жаяу жүргіншілер өткелін салу жұмыстары да басталып кетті. Азаев, Ақтөбе, ферроқорытпа зауытының алдындағы пойыз жолының үстінен өтетін көпір. Ол енді сол зауыт 43-ші жылы салып басталған болса, содан бері қарай проблема болып келе жатқан. Былтыр соның құрылысы басталып, биыл 42 қазан айларында түгелдей іске қосылады. Одан бөлек оның қасында қосымша жол 312-ші атқыстар атындағы көшені сол аспалы өтпеге қосу тағы да бір жоба. Және де мына оңтүстік айналма жолын мына Қобда жолына қосып жіберіп, соның арқасында қалаға үлкен транзитті үлкен көліктердің қаланың ішіне кірмеу мәселесінде бірге қарап жатырмыз. Ол енді қаржының бөлінгеніне байланысты. Қарасай, Батыр, Байғанин, Ұзақбай, Құлымбетов пен Нариманов көшелерінде құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бұл аталған көшелер көлік жүргізушілерінің талабынан кейін назарға алынды. Ал Бейбітшілік даңғылы, Чернышевский көшесінен Ақтөбе хром қосындылары зауытына дейінгі аралықтағы құрылыс жұмыстары аяқталған. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.